Саламатсыздар ма? Бүгін қарастатын тақырыбымыз өткен аптада бастаған каталитикалық крекинг процесінің технологиясы. Өткен дәрісте бастаған тақырыбымыз жалғастырамыз, сондықтан бүгін қарастыратын сұрағымыз процестің негізгі факторлары. Каталитикалық крекингтің алғашқы қондырғыларында шикізат ретінде қайнау шектері 200-350 градус Цельсий болатын керосин газөлді фракциялар қолданылды. Одан әрі қарай, одан ауырлау шикізаттар пайдаланылды. Қазіргі кезде кең фракциялық құрамды қайнау шектері 350-500 градус Цельсий болатын вакуумдық дистилляттар қолданылады. Кейбір жағдайларда крекинг шикізатына термодеструктивті процестердің, гидрокрекингтің газөлдік фракциялары, диасфальтизаттар, май өндірістерінің жартылай өнімдері және басқалары да қосылады. Заманауи кейбір қондырғылар қайнау шектері 540-580 градус Цельсий болатын терең вакуумдық газөлдерге ауыстырылды. Олардың орташа молекулалық массасы шикізаттың жеңіл түрлерінен шамамен 1,5 есе артық. Арнайы жобаланған қондырғыларда каталитикалық крекингке қалдық өнімді де, мысалы мазутты немесе оның дистилляты шикізатпен қоспасын ұшыратады. Вакуумдық торайдау газөлдерімен салыстырғанда қалдық шикізаттарға келесі көрсеткіштер тән болады. Біріншісі, қайнау температуралары жоғары. Мысалы, тек қана 560 градус Цельсийде ғана жартылай буланатын шикізат. Екінші, полиядролы нафтендік және ароматты қосылыстардың, шайырлар мен асфальтиндердің, металдар тұздарының, күкіртті және азотты компоненттерінің мөлшері жоғары болады. Үшінші, кокстелу жоғарылайды. Алайда алдағы уақытта шикізат ресурстарын мұнай қалдықтары есебінен кеңейту бір қатар қиындықтарға әкеледі. Алдымен ол катализатордың ауыр металл тұздарымен улануы кокс түзілуінің күшеюіне әкеледі. Содан кейін регенераторда температураның жоғарылауы орын алады және үшінші күкірт, азот және басқа оксидтер лақтырысының артуына әкеледі. Бұл қиындықтарды шешу үшін жаңа катализаторлар және олардың активсізденуіне қарсы тұрақтылық беретін қоспалар жасау, шикізатты алдын ала дайындау нәтижесінде және жоғары температураларда шамамен 800 градус Цельсийге дейін жұмыс істеуге мүмкіндік беретін регенератордың жаңа конструкциясын жасау қажет болады. Каталитикалық крекингте кокс шығымы ең бірінші шикізаттың химиялық құрамына тәуелді болады. Ауыр шикізатты өңдеуге көшу шикізатта сутекке кедей кокс түзуге бейім компоненттердің ол ароматты әсіресе полициклді қосылыстар асфальтиндер мен шайырлар үлесінің артуына байланысты болады. Осы қосылыстар тобы катализатордың активті орталықтарын процестің алғашқы секундтарынан ақ кокспен экрандайды. Шикізаттың үш түрін ароматты, нафтенді және парафинді крекингілеу көрсеткіштерін салыстырғанда шикізат құрамында ароматты көмірсутектердің жоғары болуы кокстың газдың шығымдарының артуына және бензин шығымының төмендеуіне әкелетіні анықталды. Қалдық шикізаттың жоғары қайнайтын фракциялары крекинг температурасы 490-530 градус Цельсий болғанда толығынан буланбайды. Сондықтан оларды өңдегенде кокс шығымы жоғары болады. Қалдықты шикізат түрлерін тәжірибелік және демонстрациялық қондырғыларда өңдеу, оларды өндірістік каталитикалық крекинг қондырғыларында өңдеу үшін қойылатын талаптарды қадағалауға мүмкіндік береді. Процесс нәтижесінде майлы газ, тұрақсыз бензин, жеңіл катализдік газойль, ауыр катализдік газойль және кокс бетінде катализатор бетінде кокс алынады. Майлы газ құрамы изоқұрылысты көмірсіктердің көп мөлшерімен сипатталады, әсіресе оның құрамында изобутан көп мөлшерде кездеседі. Тұрақсыз бензин тұрақтандырылғаннан кейін тұрақты бензин алынады, оны жоғары октанды бензиннің алуға пайдаланады. Жеңіл катализді газойль бұл өнімнің цитан саны төмен болады, көп мөлшерде күкіртті және ароматты көмірсутектері болады және құрамында қанықпаған көмірсутектер болады. Жеңіл катализді газойльді күй алудың шикізаты, сорттық мазуттардың компоненті ретінде қолданады.
Ауыр катализдік газойль. Бұл катализдік крекингтің қалдықты сұйық өнімі болып табылады. Оның сапасы тек режимге және жеңіл газойльдің қайнап болуына байланысты болады. Оның құрамында көп мөлшерде механикалық қоспалар кездеседі. Ауыр катализдік газойльді сорттық және топкалық мазуттармен күйе өндірісінде пайдаланады. Және соңғы өнімі кокс ол катализатор бетінде түзіледі де, оны біздер өнім ретінде алмағанымен материалдық балансқа қосамыз. Процесс жүрісін реттеуге мүмкіндік беретін айнымалы параметрлерге шикізат пен катализатордың сапалық көрсеткіштерімен қатар реакцияның жылулық эффектісінің мәні, температура, қысым, катализатор мен шикізаттың контакт уақыты, шикізат берілуінің көлдемдік жылдамдығы және катализатордың циркуляциялану еселігі жатады. Термиялық крекингтегі сияқты каталитикалық крекингтің жылулық эффектісі ыдырау және тығыздалу реакцияларының қосынды эффектісі ретінде бағаланады. Әрине, солид құрамды катализаторға жылу бөлі жүретін изомерлеу реакцияларын жылдамдату да тән болады. Сомалық жылулық эффектінің мәні шикізат құрамына, оның өңделу тереңдігіне, катализаторға және процесс режиміне тәуелді болады. Процесстің жылулық эффектісінің мәнін ГЕС заңы бойынша крекинг өнімдері мен шикізаттың жану жылуларының айырмасы арқылы есептейді. Каталитикалық крекинг процесінің температурасы 450-530 градус Цельсий аралығында катализатор типіне және катализаторлық және реакторлық регенераторлық блоктың жұмысына байланысты реттеледі. Температураның артуы ыдырау реакциясының газ түзілуінің үдеуіне жағдай тудырады. Кокс шығымы температура жоғарылағанда болану жағдайы мен катализатор бетінен нығыздалудың аралық өнімдерінің десорбциялануы жақсартылғандықтан алдымен төмендейді. Содан кейін конденсациялану реакцияларының жылдамдықтарының үдеуіне байланысты артады. Бензин шығымы крекинг температурасы жоғарылағанда алдымен артады, содан кейін төмендейді. Жоғары температурада газ көп түзіле бастайды. Температура сондай-ақ бензиннің октан санын да арттырады. Реактордағы қысым технологиялық режим мен қондырғы типіне байланысты 0,13-0,28 мегапаскаль аралығында өзгереді. Қысымның артуы бензин, CH4 газдарының шығымдарын төмендетеді. Сондай-ақ каталитикалық крекинг өнімінің құрамындағы алифинді және ароматты көмірсітердің сомалық мөлшерін төмендетеді. Соңғы жылдары процесс температурасын 510-530 градус Цельсийге дейін арттырғанда қысымды 0,121-0,128 мегапаскальға дейін көтеру байқалады. Шикізат пен катализатордың контакт уақыты көлемдік жылдамдықпен, яғни сұйық шикізат шығынының реакциялық аймақты алып жатқан катализатор көлеміне қатынасымен анықталады. Көлемдік жылдамдық неғұрлым жоғары болса, соғұрлым шикізаттың айналу дәрежесі төмен болады. Көлемдік жылдамдықтың арттырылуы катализатордың жоғары белсенділігімен, сондай-ақ температураның жоғарылануымен компенсирленеді. Температура мен катализатор белсенділігінің тұрақты мәндерінде көлемдік жылдамдықтың төмендеуі шикізаттың айналу дәрежесінің артуына әкеледі. Әдетте көлемдік жылдамдық түйіршіктік катализатор үшін 1,5-3 сағат минус 1 дәрежеге дейін, лифт реактордағы микросфералық катализатор үшін 16-20 сағат минус 1 дәрежені құрайды. Белсенділігі жоғары катализаторлар қолдану арқылы крекингленетін шикізатты жоғары көлемдік жылдамдықпен өңдеуге болады. Шикізат пен катализатордың контактілену уақыты катализатор мен реакторлық регенераторлық блок жетілдірілген сайын аморфты алюмосиликатты катализаторда 10-30 минутқа, солид құрамдас катализаторда 2-4 секундқа және MSCC қондырғысының реакторында секундтың ондық үлесіне дейін төмендейді. Шикізат берілуінің көлемдік жылдамдығы мен шикізат пен катализатордың контактілену уақыты өзара тығыз байланысты болады. Катализатор циркуляциясы еселігі
келесі формуламен анықталады. Мұнда катализатор циркуляциясының еселігі катализатор мөлшерінің уақыт бірлігіндегі реакторға берілетін шикізат мөлшеріне қатынас ретінде анықталады. Катализатор жылу тасымалдағыш қызметінде атқарады. Реакция аймағына шикізатты крекинг температурасына дейін қыздыратын жылудың негізгі бөлігін ала келеді. Яғни, катализаторды регенерациялау температурасы неғұрлым жоғары болса, соғұрлым оның циркуляция еселігі төмен болады. Алайда, барлық бірдей жағдайда катализатордың циркуляция еселігінің төмен болуы оның шикізатпен контакт уақытын арттырады. Ал бұл катализатордың көкстелуін жоғарылатады. Өндірісте процесс катализаторы реакторлық-регенераторлық блокта үздіксіз циркуляцияланатын қондырғыларда жүргізіледі. Онда сатылы түрде каталитикалық крекинг шикізатының қыздырылуы, катализаторда абсорбцияланатын органикалық қосылыстардың десорбциялануы, катализатордың тотықты регенерациялануы және крекинг өнімдерінің фракциялануы жүреді. Каталитикалық крекингтің өндірістік технологиялық қондырғылары шартты түрде үш типке жіктеледі. Бірінші, катализатордың стационар қабатымен, екінші, түйіршікті катализатордың жылжымалы қабатымен, және үшінші, микросфералық катализатордың қайнаған қабатымен. Катализатордың жылжымалы қабатындағы каталитикалық крекинг технологиясы реактордан, регенератордан, крекинг өнімдерін ректификациялаумен газдарды фракциялау торабынан, регенерация газдарының жылуын утилизациялау және шаңды аулау торабынан тұрады. Бұл схеманы сіздер бірінші суретте көре аласыз. Каталитикалық крекинг технологиясының аппараттық жабдықталуында әдетте реактор мен регенератордың конструкциясы шешуші рөл атқарады. Каталитикалық крекинг процесінің технологиясын негізінен шикізат пен катализаторды енгізу және тарату құрылғысының конструкциясы бойынша ажыратады. Процестің ортақ тенденциямен жабдықталуына қарамастан, әртүрлі технологиялық схемаларда реакторлық-регенераторлық тораптардың конструкциясы әртүрлі болады. Практика жүзінде бірнеше варианттар қолданылады. Олардың негізгілері төменде аталған. Біріншісі, катализатор ағын қуатымен тасымалданатын реактор мен регенератор әртүрлі биіктікке параллельді орналасады. Екінші, у тәрізде катализатор проводта катализатор ағын қуатымен тасымалданатын реактор мен регенератор бірдей биіктікке параллельді орналасады. Үшінші, катализатор ағын қуатымен тасымалданатын реактор мен регенератор бір ось бойында орналасады. Осы аталған технологиялық қондырғылардың типтері мен жабдықтарының түрлерін келесі аптада жалғастырып қарастырамыз. Толық мәліметті ұсынылған әдебиеттен қарауыңызға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет.